Жаңа өзендегі өмір біртіндеп күнделікті арнасына түсіп келеді. Мемлекеттік мекемелердің жұмысы жанданып, сауда орындары, дүкендер тұтынушыларға қызмет көрсете бастады. Оқушылар қысқы демалысқа кеткенмен мектептер жабылған жоқ. Ұстаздар ұжымыда бұрынғысынша жұмысқа кедергісіз қатынап, демалыс бойғы күйбеңіне кіріскен. Тәртіпсіздік кезінде зардап шеккен кәсіпкерлер қазір материалдық зауалды толықтай есептеп әлек. Біздің тілшілеріміз тіршілігіне қайта қан жүгірген қаланы кезіп шықты. Жаңа өзендегі жағдай арнасына түсіп келеді. Қаладағы әлеуметтік нысандардың қызметкерлері қазір өрт шалған ғимараттарын сылап сырлап, жуып шайып жөнге келтіріп жатыр. Шағын қалада қазір көлік қатынасы да қайта жанданды. Қаланың тоқ, су, газ жүйелері бір қалыпты жұмыс жасап тұр. Бүгіннен бастап көлік тасымалдау, газель автокөліктері өз қызметтерін бастады. Тәртіпсіздіктерден зардап шеккендер арасында кәсіпкерлердің де қарасы көп. Қазір олар шеккен зиянды есептеп, жергілікті билік тарапынан көмек күтіп жатыр. Айнагүл Ізбасова солардың бірі. Айгүннің аманында кәсібінің нәсібінен айырылған келіншектің шығыны есептесе 2 миллион теңгеден асады. Дымын қалдырмай бәрін жаушым. Ұрлаған, тонаған, енді тек өртемеп, көршілер жалынғаннан кейін дейді. А так, өзім холодильник неше 23 па, 22 холодильник кеше санап көрдік барып. Соның бәрін талқан қылып сындырған, бутиктердің бәрін, терезелерін бәрін бұзып, үшін менің көретін жері қалған жоқ оның. Магазинімізді тіпті дым сау көретін жері қалған жоқ, тек қара күлгін болып қалған орны. Қала мектептерінде де қазір тым-тырыс тыныштық, бірақ бұл білім беру ошақтары жабылды деген сөз емес. Оқушылар қысқы демалысына кеткен. Ағарту ғимараттарында тек ұстаздар ғана келесі 90-ға дайындалып, мұғалімдіктің абыр-сабырына кіріскен. Барлығы әрине жаңа сұрақ қояды, балдарымыздың сабақтары қашан бастайды деген сияқты. Оның ешқандай қамшы жоқ. Біздер ғылым және білім министрінің келісіміне сәйкес облыстық білім басқармасының бұйрығы негізінде осы жаңағы балдардың мерекелік демалыс күндерінен кейін қаңтардың 2012 жылы қаңтардың 5-іне дейін демалыс күндерін жариялауға бұйрық шыққан болатын. Қазір сондықтан балдардың барлығы демалыс күндеріне шықты. Ал мектептердің барлығы қазіргі таңда ұстаздар қауымы сондай ақ басқа да ішіндегі техникалық қызметкерлерді жұмыстарын атқарып келеді. Жаңа өзендегі дүкендерде қажетті ас-су, тамақ өнімдерімен молынан қамтылған, қажетті азық-түлік сөрелерде жеткілікті. Бұрынғы бағамен сатылып жатыр. Нан келіп жатыр міне халыққа. Халықтың да келіп жатыр, тамақ алып жатыр барлығы. Сол бұрынғы магазинде тұрған заттарымызды сол бұрынғы бәсімен сатып жатырмыз халықтарға. Халықтарды енді шақырып жатырмыз, келін тынышталды, ел тынышталды. Бәрін де тыныштыққа шақырып, тыныш болсын, еліміз аман болсын, жастар аман болсын, жастарды басыңыз, үйіңіздегі балдарыңызға мұқиятты болыңыз, балдарыңызды басыңыз деп айтып жатырмыз келген адамдарға. Қалалық еңбекақы төлеу орталығының жұмысында да еш кедергі жоқ. Мекеме қызметкерлері барлық төлемдер әдеттегідей қаңтардың 5-іне дейін жүзеге асатынын айтады. Зейнетақы төлеу орталығының қызметінде де еш ауытқу жоқ. 17-сі күні сразу өз мекемемізге келіп, өзіміздің құралдарымызды, заттарымызды қарап, жұмысымызды сол күннен ақ бастадық. Жалпы мекеменің ішінде басқа құжаттарымыз, халықтың документтері, құжаттары түгелдей аман сау, өртенген еш нәрселер жоқ. Енді соған байланысты біздер осы алдымыздағы уақытылы беретін тапсырмаларымызды орындап, халықтың осы өзінің алатын қаңтар айындағы зейнетақысы мен жәрдемақысын алуды қамтамасыздандырып, арыздарын, заявленияларымызды сол қамтамасыздандырып барлығын беріп жатырмыз өзіміздің жұмыста қалымыз келгенше. Жаңа өзендегі тіршіліктің барлық көздері қайта қалпына келіп жатыр осылай. Қанат Бақберген, Қазақстан ұлттық арнасы.